сәлем достар сіздермен пари матч қазақстан youtube каналының жүргізушісі әлімжан тасболатұлы және бүгінгі біздің қонақтарымыз спорт плюс қазақстан телеарнасының комментаторлары дидар есемов және де дидар қадыров жігіттер қош келдіңдер жалпы құрметті біздің оқырмандар көрермендер бүгін біз басталып кеткен азия кубогымен африка кубогы туралы әңгімелесетін боламыз бірінші азия кубогынан бастайық білеміз спорт плюс қазақстан арнасы азия кубогын тікелей эфирде көрсетіп жатыр жүргізіп те үлгердік иә жүргізіп жатысыңдар жалпы азия кубогы туралы басында өздерің бір бір ойларыңды айта кетсеңдер не күтесіңдер сосын командаларға тоқталып кетсек фавориттер туралы ма жоқ бірінші жалпы чемпионат мысалға білеміз ғой қытайдан өзгеріп кетті сол туралы қандай да бір біздің көрермендерге ақпарат беріп кетсеңдер осы азия кубогынан мен сенсация күтпеймін м былтыр қалай болған 2019 мың о тоғызыншы жылы катар жеңіп кетті япония жапонияны жеңіп финалда осы осы кубокта сондай бір сенсация бір білмеймін сондай ештеңе бахрейн ұтпайды деп отырсың бахрейнаэ емес басқа басқа командлар жоқ катар негізі көптеген нелер эксперттер такой бір андердог фавориттердің фавориттерден кейін бұл бір претендент деп жазады негізі өйткені все таки үйде ойнап жатыр ғой сонда топ үшке кіред ма топ, топ к бғй топ үшке кіру шансы бар ғой негізі мен катардың yeah. жаңаы ашылу ойынын комментировать еттім кіммен ливанмен қарсы сол ойында олар бірінші таймда кішігірім қиналған таймның соңында бір гол соғыпалғаннан кейін босан сред, така свободно, спокойно, ливан uh -huh, uh -huh. В итоге витоги разгром сосын жаңағы афиф дегендер әлі кәдімгідей бабында сияқты бірақ енді салыстырмалы түрде әрине австралия жапония жаңағы оңтүстік корея негізі екі фаворит бар ғой негізі фаворит жапония мен корея ғой австралия менің ойымша бұрын австралия жоқ сияқты қазір иә жоқ австралияны да комментировать етіп үлгердім ол жерде жаңағы бехич бар иә ирвайн өте мықты сосын кім ұнады маған тағы болды жоқ қақпада кім бар ғой раан райн болды ғой болды рахмет ойыншылары бар ма бұрынғы ойыншылар азия айтып жатқаным осы ғой австралияда қазіргі таңда мэтью дегендер жоқ иә yeah. бұрынғы бір өйткені осындай деңгейде <laughs> Азия кубогында де, да, де? африка кубогында болса осы... достар ұлттық құрамамыздың осы керемет жейдесін жеңіп алғың келе ма олай болса шарттарымыз әдеттегідей біздің каналымызға тіркел өзіңнің лайкыңды бас пікір жаза кет және осы керемет жейде саған бұйырып қалуы мүмкін сәттілік достар осындай жұлдыздар бүкіл результаты yeah. істейді yeah. бүгінгі таңда дә бүгін мен ана оңтүстік ә, корея мен бахрейнді коммитировать еті mm -hmm. ликаин деген сондар yeah. олар ә, салыстырсақ олардың деңгейін олар деп айтуға осындай турнирлерде сондықтан сондай гейм ченджерлер қазір австралияда жоқ Австралияда кім бар сол айтып жатқан бехич деген бірінші болып, кімді айтты дидар азиз бехич бұл мельбурн сити командасының қорғаушысы еуропада тәжірибесі бар бар лестерде қорғаушы ойнап жатқан анау сатер ма сутер ма сур лестерде ойнап жатқан тағы бұл между прочим сол ойында индия құрамасынан шүт болғанда гол не автоголмасотар ма жоқ ол навес келгенде екі метрлік сутар допқа секіріп жете алмай қояды ғой сол кезде индияның капитаны гол соғып кете жаздады по идее бір жетінші минутта сондай кәдімгідей момент так что сутар иә ол да бір идеальны түні енді мынандай сұрақ фаворит деп жатырмыз ғой сол жаңағы япония мен корея иә екеуіңе де сол айқын фаворит па мен үшін тоқсан пайыз мен үшін япония прям айқын фаворит енді кореяда әрине дидар айтқандай гейм ченджер футболисттер бар сон хин мин тағы да басқа канин толып жатыр бірақ соның өзінде жалпы кореяның ойыны ә, маған бір қатты вау эффект әсер қалдырған жоқ Үху. ал япония құрамы әр линиясында мықты мықты футболшылар бар сияқты жалпы мықтырақ жасақталған енді ватаруэндонда осы маусымда көрдік аяс уэда деген бар әлі дивизя біз көріп жүретіниә фейно неше түрлі сол мен очевидный жаңағы митома такифусо куба дегендерді айтып отқан жоқпын солардан да басқа екінші қатар футболшылар кімде жапония құрамасына мықтырақ деп ойлаймын кімдерден яғни жапония құрамасының жаңа ойыншыларының деңгейі ның нарқасында ұтып кетуі мүмкін дейсің ғой жалпы орташа алған деңгей мықтырақ деп ойлаймын жақсы жасақталған иә yeah, иә yeah, yeah. әрбір позицияда бір екі иә сосын бапкерде енді көп көп шешеді ғой бұндай турнирлерде mm -hmm. mm -hmm. бапкердің қандай тактикаласы болады деген сияқты иә он ойыниә олардың сериясы ма он жеңіс қой елу төрт па солай елу бес иә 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 германияны ұтты турцияны ұтты жаңағы немістердің гол соғып жапонияға төрт бес па жеті ойын болды иә кешегісімен сегіз болды кореяда кореяны да бүгін көрдік қой солай негізі алты ойын алты жеңіс оларда бір де гол өткізген жоқ бірақ бүгін бахрейн өзі бишара бахрейн деген команда өзі үш рет ұтылды ғой үш рет соға алмай болды бүгін кореялықтарға гол солай шықты енді нормально енді былай кореяда негізінде білеміз ғой әрдайым әлем чемпионатына шығып жүретін осы азия құрлығының бір алпауыт енді гигант дейді ғой сондай командасы екенші оңтүстік бірақ соңғы рет мың тоғыз жүз алпысыншы жылы чемпион болған екен бірақ финалға төрт рет шыққан иә сол финалға шыққан бірақ енді жеңімпаз болғаны біз білеміз қазіргі таңда оңтүстік кореяның ең мықты жұлдызы ол хоминсон иә ыыы соны осы жолы мысалға кж менің ойыма сенің ойыңша кемежоқ қазір ма бәрібір жоқ ең жарық жұлдыз шабуылда болу керек қой сол капитан сондықтан ғанаитан иә ыыы жоқ кеминджені ешкім не қылмайды иә ол да баварияда ойнайды өзінің орны бар ыыы мансабын қарап отырсақ керемет ең қымбат футболшылардың бірі ғой өсіп келе жатыр бірақ негізі кеменже трансфер мар ыыы кемендже ғой жас қой себебі елу бес миллион иә лидер деп айтамыз ғой ең, команданы алға сүйрейтін ол ма? сон ә, қарасақ мысалы енді параллель жүргізгім келіп жатыр да мүмкін көрермендер қалай бұл екеуін салыстырып қалды дейтін шығар білеміз мессидің осы катар жерінде өткен кезінде ә, аргентина құрамасы біраз ала алмай жүрді мессидің өзі де біраз ала алмай жүрді да месси сонымен жеңіске жетті да бұл жерде де қарап отырсақ соның да бірінші азия кубог емес <laughs> сол айтып жатырмын ғой көрермендер түсінбей қалмасын десем сендер түсінбей қалып екенсіңдер ғой соның да бірнешесінші бұл ә, кубок азиы капитан жасы жас емес иә мүмкін тағы да бір бір екеуіне қатысып қалатын шығар бірақ осы жылы оңтүстік кореяға тоқталғым келіп тұр да қаншалықты сендер ойлайсыңдар мысалға мен өзім болжам жасаған кезде мен корея чемпион болады дедім өздік үздік спорт плюсте үздік сұрмеркен сон болады дедім және үздік ойыншы сон болады дедім <coughs> себебі менде білмеймін бір оңтүстік кореяға деген осы жолы бір мысалға месси үшін ойнады ғой аргентина ұлттық құрамасы <coughs> а корестер осы жолы бір жаңағы алпысыншы ә, жылдан бері қанша жыл өтті қазір соны үшін ойнайды дейсің иә сондай бір не болмайды деп ойлайсыңдар ма бір yeah. oh. ойыншының жанында құралып бір идея үшін енді ел үшін ғой бірақ <coughs> сол сонның ыыы ә, ұлылығын деп айтайықшы кезінде мысалы пак паг да ойнады ғой олар да ұта кетті ғой бұл жерде бір нені ерекше атап кету керек қазіргі оңтүстік кореяның бапкері юрген клинцман ғой юрген клинцман жалпы немістер ондай философияны жақтырмайды да біреуді бір көтеріп қойып соның айналасында құрам жасақтауды ол жерде әр футболшы өз рөлін білу керек өз маңыздылығын білу керек сондай идеологиямен келетін сияқты корейлер әрине олар олардың басты мақсаты алтын олар да сол үш анық фавориттің ішінде деп отырмын бірақ ә, негізі осы японияны бәрі особенно батыстағы журналистер эксперттер бірнеше оқып шықтым олар енді ә, мүмкін біз сияқты қатты қарамайтын шығар бірақ ә, олар японияны жапонияны выделять етеді да ал ә, корея мен ә, кімді иранды бір деңгейге қойып отыр Ө, солар деңгейлес командалар д біз кіш, кішігірім бізде сол иран құрамасының бір недооценкасы бар сияқты жалпы біз, біздің инфотранствода солай ойлаймын ол ойымен келісемін жаңа мысалға айтып отырмық қой айқын ә, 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 фавориттер япония мен корея дедік сосын топ үшке жаңағы катар кіріп қалады немесе австралия дедік иә yeah. иран иә yeah, сол топ үште мысалы иран, мысалға, иран қарасақ ә, жалпы азия ә, ә, кубогының үздік сүрмеген алидаи он төрт ирандық иә жалпы өзи құрлығында да бір тарихы солай иә жалпы қазіргі команданы қарау керек қой нез менің ойымша ойға дайындалып жүрмін ғой сонымен сияқты параллельде бәрі турнирден кейін бітеді оның бәрін ұмытады да турнирден бұрын бала бәрі айтып жүреді о месси ұқсайды родриго деполь сияқты ойыншы жоқ әжоқ ол ол осы бұл ең біріншіден юргин клинсман ол негізі калифорнияда отырып осы жаттығу процесін бәрін былай тексеріп видеомен жүргізді ғой негізі сондықтан оған mm. қазіргі таңда критикамен қарап жатырмын қалай істейсіз so, білмеймін ен білмеймін білмей, командамен бірге жүрге солай командамен емес иә солай жүрді ана калифорния лос анджелесте mm -hmm. жатып сан францискода ма қай жақта өзім білмеймін ол біріншіден екіншіден қазіргі таңда мен бір матчтан кейін болсын жақсы бахрейннан кейін ғана бірақ бұл бір команда сияқты топ сияқты болып көрінбейді құрама бір бір сондай үлкен бір айтып жатқаным и екіншіден жапония бірінші матчта кіммен тайландпен ойнады ғой иә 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 ветнам вьетнам да жақсы команда оны ұмытпау керек төрт те екі есебімен жеңді бірақ ротацияны істеп ойыншыларды жай иә мина минаминалар шығып жүр сол құры заменаға шығып өйткені оларды жаңағы маңызды ойындарға плей оффқа дайындап дайындап сол айтып жатқаным корея бүгін әрең бір бахрейнді жеңді клинсман бір топ сияқты емес ол солай көрінбейтін сияқты mm -hmm. ал жапония осындай фонда білмеймін б гигант болып шы жапония titan. мен кореяның дайындықтарын қарасақ жапонияда гейм план бар структура бар болып тұр ғой кореяға қарағанда корея жаңа ойынға шығамыз алғашқы шыға 11 бір ойыншымыз ең мықтылар шығады ал мына жақта сәл әл ауқатына қарап қарсыластың жоқ дайындықпен ба бағанағы мен айтқан <coughs> идея ғой сол орташа деңгейі мықтырақ деп отырмыз пон хидемасу марита дегендер бар иә yeah, опорник да да ондай кореяда ондай футболшы жоқ деп ойлаймын мен негізі uh, бом деген мынау бом бар иенді ну марита жоқ бом Ө, ә, жапонияда ә. бір жарық жұлдыз жоқ та сондықтан мүмкін бір динаның айтып ватқан сөзі сол да дұрыс е мина саңда солй таки минамино болсын куба болсын барлығы не ғой біз дидар екеміз жаңағы анау бізде спорт плюста тоже болжам берге, берген кезде екеміз бірдей бердік та бірақ ол басты жаңағы бомбардир болады деп кімді сонды қойдым негізі басты бомбардир сон иә үздік ойыншы деп митоманы митоманы қойды а мен такифусакубаны қойып отырмын да сол так что действительно енді выбор көп жапония құрамында кімді таңдайды. ал иранға тоқтасақ ол жерде енді жарық жұлдыздары сердар азмұн мен тарими гол соғып үлгерді енді алириза жахан бақыш қазір енді жалпы европада ойнаған жаңағы лестернің болды болдып дегендей саман годус бар онда қазір ағылшын премьер лигада ойнап жүрген сондай сондай футболшылар бар бе. сосын жалпы иран традиционно не ғой азия құрлығындағы фаворит енді ол да бірнеше <ведя> әлем чемпионаттарына қатысқан команда сондай менің ойымша иранға просто <плес> жұлдыздар керегі жоқ сондай команда да упертый болды өз өз ішкі чемпионаттан өпиесе? ойыншыларды uh -huh. алып негізі сондай достойный уровень көрсетуге команда uh -huh. дайын команда дах uh -huh. сондықтан ә, білмеймін австралияға мүмкін керек ол европалық менталитетке ұқсайтын оларға лидер керек көшбасшы анау мынау жарық жұлдыз ал иранда жоқ енді тұрмын басқа командалар болса енді қатар ғана біз өзбекстан туралы жоқ оған қазір келеміз жалпы біздің үш көршілес елдеріміз бар ғой оларға қазір тоқталатын боламыз басқа мысалы көп қой жаңағ бахрейн болсын вьетнам болсын осы ә, енді бірінші тур аяқталайын деп жатыр ғой бірнеше ойындарын өздерің жүргіздіңдер немесе көріп жүрсіңдер кім сенсация ә, жасауы мүмкін сенсация деген ол бір чемпион болып кету емес төрттікке ениә yeah, жартылай финалға мысалға ойламаған жерден біз ойлап жотырмыз қазір жапония оңтүстік корея ыыы ә, иран австралия деп отырмыз немесе катар гред деп отырық и осы осы болжам осы бесеудің кім жарып басқа біреу кіріп кетуі мүмкін екі мың он бестегі лестер кім болуы мүмкін ой деп отырмын иә эмираттарто қазақша қалай болды біріккен араб әмірлігі біріккен иә солардың ә, ә, құрамдары мықты бапкерлері де танымал бапкер ә, қазір португалиялық қой деймін соларды жаттықтыратын ә, қателеспесем иә ә, сол солардың құрамы ә, жалпы олардың өз өзінің чемпионаттарының деңгейі мықты өйткені олар ақшалары бар болғаннан кейін сол ә, неге чемпионаттарына күшті күшті кімдерді легионерлерді енді топ топ емес бірақ екінші деңгейдегі бразилиялықтар сол жеткілікті соны кейбіреулер натурализация қылады бүйтеді сөйтеді жалпы деңгейі ә, мықты осы неде мен ойлаймын ә, сол біркен араб әмірліктері жақсы нәтиже көрсетді қателеспесем ана кано деген бір бразилиялық шабуылшысы бар иә мүмкін иә баяғыда біздің исламханмен бірге ойнаған тағы негізі екі құрама қалды ғой ол Саудар арабиямен вот соған кел роберт мен әлем чемпионатында да аргентинаны жеңіп сол туралы емес негізі ыыы айтып жартылай финалға деңгейі жетеді ғой жартылай финалға бару арабе. үшін иә мүмкін сеткаға жай қарасақ анау плей офтың сеткасына білмейміз ғой өйткені бірінші орыннан шығады екінші орынан шығады ма үшпен шығады негізі мүмкіндігі бар паубенто иә иә бенто рахмет өзбекстан командасы да бар бірақ сириядан кейін енді сәл иә бұл жерде енді жаңа сетка деп дидар жақсы айтып қалды білеміз алты топ бар Ә, алғашқы екі команда бірден шығады сосын ә, үшінші орын алғандардың ішінен өздерінен төрт команда шығады тағы иә баяғы кезіндегі чемпионат европадан басталды ғой португалия чемпион болаын қазір барлық құрлықта сондай yeah, систеа сол системамен yeah. кетеді і оқырмандарға бір түсіндіріп қояйық енді біздің көршілестер көршілес елдерімізге келейік бірге тату тәтті өмір сүріп жатқан екргесен өзбекстаннан бастаймыз ба қырғызстаннан бастаймыз ба жоқ дидар өзбекстан туралы айтшы мен ба? қырғызстан туралы еге жалпы өзбекстан ұлттық құрамасы білеміз әлем чемпионатына шығуға сәл сәл әрдайым жетпей қалып жүрген команда ғой бир жеңиш жетпей калаты немесе бир актық ойында бір тең есеп болып калады да жетпей калады осы жолы менің өзім өзбекстан құрамасынан негізі шынымды айтсам көп зат күткен едім Ә, мен оюнун көрдім эрінбей отырып көрдім мен сол оюнду ноль ә, ноль жетимиш сегизинчи ә, минутта сирия гол соқты бардан офсайдтан алып тастады ә, ойындарына қарайтын болсақ б керемет мен өзбекстан құрамасынан күткен ойын болмай қалды иә ол түсінемін әрине ол менің ә, күткен дүнием мен олардың может мүмкін басында идеализровать етіп тастаған шығармын бірақ өзбекстан ұлттуқ құрамасының қаншалықты мүмкінчілігі бар топтан шығады деп ойлаймын мен сен жүз yeah, пайы екеуіңнің ойларың қалай сол туралы шыққаннан кейін плей оффта сеткаға байланысты ма немесе арі қарай қаншалықты жоғары кете біз төрттіктен көре аламыз ба да өзбекстан құрамасын былай негізі мен ойлағамн бірінші ә, екі турдан кейін оларда бір алты ұпай болады hmm. деп одан кейін австралиямен кездескенде олар бірінші орыннан кім шығатын ыыы ну бірінші орын үшін таласатын болады Ө, енді сериядан кейін білмей өзімді өйткені бір ойыннан кейін ештеңе айта алмайтың бірақ үмі. сонда да Сирияны жеңу керек болған мхм осындай е, ә, сен бір ә, азия кубогына келсең осындай бір оймен біз полуфиналға бір жартылай финалға барамыз финалға мүмкін шығамыз мүмкін кубокты алып кетеміз осындай сенсация болып ә, и бірінші турдан бастап былай оборот оборот ұстап бірақ сериядан кейін білмеймін а ә, бірақ негізі составқа қарасақ Австралиядан деңгей төмен сәл бір жамандау деп айта алмаймын мүмкін австралия мүмкін бір сондай орташа азиялық команда бір неше жұлдыз бар еуропада ойнап жатқан бір ресейде ойнап жатқан адамдар да бар ана маған азия чемпиондар лигасында навбахордың ойыншысы ана урунов деген ресейде де ойнады ғойкезнд мықты мықты венгер бірақ команда ретінде бір о иә сол командалық тұрғыда мен ойлаймын өзбектерге бір мықты бапкер керек па әлде кішкене негізі жақсы тренерді. да иранмен ол иракпен ыыым екі мың жылы плей оффқа шыққан и кадрға ұтылып қалған негізі сондай жақсы ойын болды да айтып ватқаным осы осындай командалар тек қана топтық этаптан кейін осы группавый этаптан кейін ғана айтуға болады олар туралы ә, Сосын, сон анау жолы бола ма болмай ма ол да мәселені былай не істемеу керек бұндай ә, андай кубковый кубковый қысқа отрезокте болатын додаларда бұл жерде енді әрине жол болғандардың ойына жүргендердің солардың как нәтижелері болады ғой былай жалпылай деңгей алсақ енді ә, өзбектер сегіздікке ену керек деп ойлаймын четвертьфиналда болу керек иәм yeah, а ары қарай уже қандай жеребе болады кім кездесіп қалады олармен мүмкін сол нөл нөль болып әрқайсысымен пенальтиден ұтып сөйтіп yeah. өтіп жатса ш бұрын португалияның жолын иә yeah, португалия сондай сияқтылар негізі өзбектер де мықты құрам бірақ дидар айтқандай сол бірінші ойыннан кейін кәдімгідеиә солай болып тұр тағы бір мәселе өзбекстан ұлттық құрамасына байланысты Ең негізгі жұлдызы элдор шомұродов қой Ө, италия сериясын ойнап жүрген осы азия кубогының алдында жарақат алып қалды кеңейтілген құрамға шақыртылды элдор мүмкін жазылып қалады деген ойлар болды бірақ ә, қателеспесем соңғы құрамға кіре іліге алмады яғни жарақатынан айыға алмады осы элдордың жоқтығы ә, бапкерінің қандай да бір ойын өзгертті ма мысалға сен кубок азияға дайындалғаннан кейін енді басыңда бір конспект жазып жүресің ғой былай ойнаймыз былай дайындалып элдор бүйтеді мысалға дегендей соны соңғы сәтте бір әрине құртты деп yeah. ойламайсыңдар ма иә енді осы бәрін өзгертті деуге болады иә иә жоқ бірінші ойыннан да білініп қалды ғой енді нөль нөль ойнасаң сенде бірша шабуылда и yeah. шабуылдап пр проблемалар бар дидар айтқан остон урунов иә ол мықты бірақ енді шомұрудовпен салыстырмалы түрде разница енді сондай мықты болса ол ресейден өзбекстанға қайта оралмай наоборот еуропаға кететіне иә ол жас қой ол иә потенциалы бар бірақ қазіргі таңда енді шумродов әрине ең басты жұлдыз mm -hmm. осындай ойындарды сирияға қарсы бірде бір есеп ә, тіркелгенде осындай ойыншылар керек широкий профиль дейді ғой yeah, yeah. широкий профиль ғана емес бір мүмкіндігі зор сондай нападающий керек ол шабуылшы сондай италиядан келген бір кішкента бір мелочьтар да бар да сондай ойындарда түртіп -түр бір қорғаушыны провокация істеп сондай сол провокация туралы емес сондай деталь туралы футбольный хитростьтар ғой иә yeah, иә yeah, yeah. yeah. сондай ойыншыларөйткені біледі yeah. түсінеді и тем более ана азия кубогында сондай деңгейде көрсете алатын психологи т қысым білі бәрін өзгертіп жіберді тағы осы өзбекстан құрамасы туралы бір ойыншы туралы сйлескім келіп тұр қазір бір өте жас сондай талантты ойыншы шығып жатыр цскада ойнап жатқан иә абозбек файзуллаев одан кейін осы азия құрлығының болашағы мықты деген ойыншылардың топ бесине кіреді абозбек негізгі құрамда шыққан жоқ ол да мен үшін таңқалдыратын жағдай болды неге сен енді сенің енді енді со ондайға таңғалмау керек өйткені жалпы ы ә, қрам... бірден жанып кетеді деп жатрсың и yeah, иә құрамдардың бапкерлері оларда андай бір ұстаным бар да сенде ол біздің магамед мысалы әдиевті істеген yeah, менде бір кастяг бар ма сол yeah. костяг бәрібір ойнайды кім ана жақта не істеп жүрмесе оларды потихоньку енгізіп отырады дамхмфазие uh -huh, so, uh -huh. енді бірінші заменаға шықты сосын өзін көрсетті ары қарай бір опциялар керек болса шығарып отырады негізі ол да плюс қой заменада сондай талантты футболшылар барлығы ол да сол өзбекстанның жалпы күшін несі көрсетіледі өбекте да, керемет жастар бар ғой енді түсінікті сондай ң... сондай дарынды генерация бірақ менің ойымша осы азия кубогында емес келесі турнирде төрт жылдакйқиәолар былай ыы жас емес сауд арабия жерінде ғой айтпақшы сол файзуллаев туралы бізге спорт плюсқа бапкер кузнецов қазіргі қантенри бапкер сол келіп ә, айтып берді ғой ол, ол да бізге осы жақа алматыдағы неше түрлі бірнеше турнирлерге жасөспірімдердің арарында турнирлерге келіп жүрген көрдік иә сол кезден бері оған түсінікті кәдімгідей иә көз салып сөйтіп жүрген деп пахтакор құрамасында иә иә пахтакорда ойнады сосын цска ға кетті енді ол жақта да енді біздің бапкер позициясын екеуі бір позицияда ойнайды ғой б кетті бірден негізгі құрамда ойнап енді кәдімгідей гол соғып пактафор футболшыларынан шабуыл шебінде ойнайтындар тағы кім анаусерге еркинов деген еркинов сергеев біздің ордабасының екеуі жүр бобр абдухалиов пен шақпоз омаров екеуі де лікті шақбоз бірақ заявкаға кіре алмай қалды түсінікті екеуінің ойларызша сонда өзбекстан құрамасы сегіздікке кірсе ол олардың қазіргі таңдағы сегіздікке кірмей қалса бұл провал болады yeah, деп ойлаймын вот соны сұрайын деп тр ы сегіздікке кірсе yeah. ол жақсы иә yeah? yeah, yeah. бұл минимум минимум бұл минимум иә ары қарай уже жақсы и прям мықтыжақс керемет иәыфиналға шықса финалға шықса финалға шықса керемет чемпион болса енді білмеймін түсінікті түсінікті одан кейін тренерді бір еуропалық команда қалып кетеді мүмкін манчесте юнайтед жоқ мына жерде мен честно говоря естігенмін негізі с мықты бапкер керек да бір манчестер юнайтед жоқ сол бапкердің мен даже атын жаттаған жоқпын онда өтірік айтпай ақ қояйын стаянович па жо жоқ жоқ ондай жоқ словениялық словения ма славака ғой фамилия иә иә сондай сондай стоянвич емес бір нәрсе ладенович па катанич катанич сондай бірнәрсе просто например да кеше ойнап жатыр өзбекстан мен, ә, қарад... құранда... мен сирия құрам <coughs> <coughs> <csoughs> <coughs> ә, өзбекстан мен сирия құрамбоқтайм эфирде дейсің ғой иә өзбекстан мен сирия ойнап жатыр мына жерде кім дедің катанец катанец мына жерде эктор купер например деймін да енді сирия көрініп тұр дайындалып келді эктор купер деген кезінде валенсияны баптаған бапкер вектор купер кәдімгідей дебют құрамасы мен ға... сен жұмыс істеген есіңде ма манснде екеуің чемпион болған кезде бір бір бапкер таппаған едің ғой иә ер ғой сол ә, қой қой? Ға, Сон біздің бір оқырманымыз не комментарийге жазыпты дидардың айтып отқанын ол виктор купер деп иә иә дұрыс сол сондықтан жаңағы сол кімде айтып кеттік паулу бенту ана жерде юргин клинсма деген мүмкін өзбектерге кішкене ақша беріп иә yeah. ақша <laughs> тұр <laughs> тренерлері мықты ойыншылар керек енді жоза маурино біреулер ой жозе енді көрейік енді өзбекстан ұлттық құрамасына сәттілік тілейміз көршілестеріміз енді тағы бір көршілерімізге өтсек қырғызстан ұлттық құрамасы қателеспесем тарихында екінші рет қой екінші рет иә біз былай отыра берейік дидар ддар мен айтамын соңәңімееріңн рахмат соңғы кездері соңғы бір он жылдың ішінде қырғызстан футболы бірнеше андай өзінің мықты мықты нелер түлектері ма жоқ кезеңдері болды сол осы азия кубогына іріктелуі деген сияқты сол мықты құрам деп айта алмаймын бірақ топтан шығу керек міндетті түрде Үйткені, Қырыстанға қырғызстанға осы жеребемен де жолы болған сияқты ол жерде бір анық фаворит сауд арабиясы қалған құрамдардың бәрімен олар кәдімгідей бәсекелес түрде ұтып та кетуі мүмкін сосын осы неге құрлықтық додаға дайындығы мықты болды ә, олар соң ойында вьетнамды ұтып кетті жаңағы вьетнам жапонияға қарсы мықты ойнаған команда ғы. сол үшін мен ойлаймын қазір олар бабында негізі нәтиже көрсете алады сегізде жоқ плей оффқа шыққанның өзі олар үшін нәтиже болады футболдың ең қызығы сол ғой математика ретінде болса иә мыналар вьетнамды жйда мыналар айтып айтыпватқаны дұрыс қой вьетнам жақсы команда түсінікті бірақ осы группадан үшінші орыннан шығатын шығар шықса шыға алса өйткені сауд арабия мен таиланд түсінікті ғой екі фаворит ол түсінікті мүмкін таиланд бірінші орыннан жоқ сен тайландты кәдімгідей фаворит кәдімгідей фаворит деп айта алмай бірақ бір де төртке шығатын сияқты білмеймін мен таиландты қырғыздардан мықты деп айта алмаймын таиланд мне кажется вот таиланд тайландфутболда ма әлде немде басқа жоқ басқа туралы саған қуат хамитов айтып береді мен футбол туралы айта дереін тайландқа барсақ күтіп алатын күтіп алатын иә солсын ыыы қырғыздар қалған оман мен тайланд сол құрамдармен деңгейлес команда деп ойлаймын өйткені жаңағы сириямен де қырғыздар алдыңғы жылы нөл нөл ойнады сол тоже товарищеский встреча енді товарический санамасақ та сол омандармен де нелермен де кездесіп жалпы жақсы деңгей өйткені қырғыздардың бір екі футболшылары бізде де қазақстан премьер лигасына ана еркінбек жырғалбек кезінде кім гүлжігіт алыкулов алыкулов иә қайрат сол үшын сосын бір екі орыс бар құрамдарында такой мықты мықты талантты туранда ойнаған атын ұмпа ержан бокотаев иә сондай қырғызстан туралы айт кім дидар б иә түсінікті қырғызстан ұлттық құрамасына сәттілік тілейміз топтық кезеңнен дидар шығады деп кәдігідей жанкүйерлік е иә сенеміз тағы да бір көршлесіміз айта керейік тәжікстан ұлттық құрамасы тарихында қателеспесем бірінші рет шығып тұр оларға да сәттілік тілейміз енді бірақ бізде африка кубг жоқ олардың құрамына тоқтала кетпейміз ба бізде африка кубогы бар и сол үшін не қылайық енді азия кубогынан блиц сопрос екеуіңе кім чемпион болады дидар жапония жапония дидар жапония үздік ойыншы такифуса куба ғой енд а мен екінші вариант айтсам бола ма жоқ митома десем да митом үздік сүрмерген қала берсін соны кен мен үздік сүрмерген кім кім кімликаи иә бүгін ана дубльден кейін мен негізі ойлап тұрмын да сол туралы бірақ ы бахрейннан кейін басқа командалар да болады ғой олар уже ликаи соға алмайды сондықтан давай жапония құрамасынан бір да минамина айтайыншы минамина мүмкін тоже дубль жасап кетті дейсіздаминамина осы турнирдің андай болады ғой открытиесы сенсациямен жоқ сенсация емес бір ойыншы өзін қатты көрседі ғой мысалы білеміз хаммис әлем чемпионатында бразилияды көрсеті кетті, кеттісол сондай ойыншы ердес батырханов батырханов оқжоқ білмеймін жоқ осы ойыншы осы атадыау деген ше жапония құрамының бір ойыншысы атады ау түсінікті ликанин болсын сопсжд хайнинген... оыннан ой... иә yeah. мықтырақ болады да ойнап қарамастан тағы да өзіне бір иә yeah? жақсы енді пресса жинайды деп айтамыз ғой басты жұлдыз басты uh -huh. жұлдыз и түсінікті иә yeah, рахмет ә, азия кубогын міндетті түрде көретін боламыз болжамдарыңды ә, қабыл алдық соңдай көреміз енді uh -huh. африка ә... кубогына өтейік yeah. африка кубогы ә, кодивар жерінде өтіп жатыр ә, uh -huh білеміз африка кубогы әрдайым осы қыста өтеді азия кубогы негізі жазда өтетін еді жаңағы катарда болған үшін енді ол туралы да бір тоқталып кетейік ж негізі Қын осы өз африка кубогы жазда өту керек еді білесің ба иә иә гвинеяда екі мың жылы сондай бір ә, не болған еді бір жоқ ол жерде наводнение болып кетті а солай болды да ауыстырып жіберді иә су асқыны болып иә содан кейін олар ауыстырып жіберді африка кубогы бұл жақта енді азия кубогына қараған кезде жұлдызды ойыншылар өте көп ыыы ә, топ 5 лигада доп деп жүрген yeah? ойыншылар енді азияға қарағанда yeah, yeah. көбірек қой а қолдың саусағымен санайтын шығар салақтың өзіне тұрады дегенде мысалға ыыы ә, дидардың ең дидар үшін ең мықты қақпашы бар иә андре онана деген ол әлі жеткен жоқ қой деймін әлі жоқ жетіп алды уже чартермен бірден ұшып кетті ғой кеше ойнаған чартермен чартермен жалғыз өзі дмның ойыншысы ғой кім жіберді манчестер юнайед құайы ма әлде манчестер жіберген шығар себебі алып қалды ғой келіссөздер тоттенхоммен алып қалды енді білмеймін анана туралы әңгіме кетіп қалды ғой ақырында анана туралы айтайық ыы мына жақта айтып жатыр көлікпен кетті дейді чартермен емес кім поодаға байланысты ша жүз елу километр енді емое бірақ мен сурет көрдім бір не де атқанын самолеттің ішінде атқанын ә... сондай машина болса дейсіңандре білесің ба не үшін солай болды анау ы ә, самолет штыратын, ана ұшқыш летчик манчестер юнайтед фанаты ғой сосын yeah. екі де екі жаңағы қате жібергені үшін в yeah. общем самолет ұшпайды дей салған о <coughs> иә машинемен барар қарай бара бер деп а андреоонана ұлттық құрамасына тұрған кезде клубын таңдады иә бір ойынды жіберіп негізі басында келісілген бойынша екі ойынға да ойнау керек деген еді бірақ ұлттық құраманың бапкері айтыпты жоқ yeah, болмайды бұм, келсін дегендей бірақ енді ол жерде самолтомен келіскен барлығы дейді африка кубогына келетін болсақ қайтадан кім басты фаворит әрине действующий чемпион сенегал сенегал басты фаворит ең сол бағанағы жапония туралы айтқан нәрсенің бәрін қазіргі таңда сенегал туралы айтса болады сосын мане сияқты жұлдыздары бар сосын жаңағы тәжірибе бар ғой енді ұтқан тәжірибе жалпы тарихта үш африкалық құрам қатарынан екі рет титулды алған да хотя бол екі жыл бұрын соңғы кездер екі жыл бұрын болып атқан нәрсе соның өзінде қатарынан екі рет алып отқан құрамдар аз саны осы сенегал құрамы негізі сол жаңағы сол списокке кіру мүмкін деп ойлаймын негізі басты фавориттер соларды санаймын бірнеше фаворит бар сенегалдан баштап марокко бар әрине ә, бірақ Ө, марокко мен үшін бір ә, хорватия сияқты болып кетуі мүмкін ә, зладкодаитың командасы сол ғой қаншама параллельді түрде сондай ситуацияларды айтып жатыр ғой сол ана марокко да солай мүмкін болу одан кейін египет әрине бірінші турда сенсация жасап алған мазамбекпен тең ойнап тоқсан екіде өзбекстан сияқты отскочили дейсің ғой иәкссоын бірақ салах гол плюс пас гол плюс пас иә салақ өзінікін жасап жатыр бірақ хотя салах үшін осы африка ұлттар кубоктары жалпы сәтсіз деп айтады өйткені ол қанша екі рет қатарынан финалда ұтылып отыр ма жалпы сосын мықты статистика да көрсетпейді даже ана үздік бомбардирлердің ішіне кірмейді өйткені қатар қатар ана винсент абу өзінде из действующих тоғыз голы бар салақта по моему даже алты гол жоқ қой деймін африкалықтар кубогында да негізі группаларға қарасақ просто группа с деген анау сенегал камерун гвинеяа просто гамбияның да құрамы мықты бірақ оларда анау не болып қалды ғой бір оқыс болып қалды самолетта кислород жетпей қалып сосын анау біздің ана неде нидерландыда қазір и куба минтех бізде мен айтқанда жаттап алдың ғой деп ид айтыатқан дида айтып жатқан кезде кеше деген ғойиә сол үшін иә гамбияның да құрамы мықты бірақ өкінішке орай сондай жағдай болып олар енді сенегалдан отлетелиі жағдай болғанда толығырақ айта кетсек самолет жалпы ұшқан он минуттан кейін ойыншылар р иә тала бастаған ғой и самолеттың ішінде ауа оттегі болмай қалғанда сонымен жаңағы бапкер бірден барып летчикке айтып летчиктер не ғылып қайтадан самолетті қондырған сол кезде уже бір команданың жартысы талып үлгеріп қалған ғой ауа жетпей айтады да егерде біз ары қарай ұшып кеткен кезде біз барлығымыз мүмкін қайтып кетер ме едік дегендей сол үшін де енді иә гамбе құрамасы бұл жерде енді ондай ойыннан кейін және бірден сенегал құрамасына қарсы дидар айтпақшы басты топ фаворит кодиар қалай ойлайсыңдар өз жерінде қабылдап жатыр кодюар бұрын драгба яятурилердің кезінен кейін ә, бір ұлттық құрама ретінде өздерін қатты көрсете алмай жүр және ә, қазір бір африкалық ұлттық құрамаларында жалпы да бір тренд жүріп жатыр ғой ә, білеміз еуропаның көптеген ұлттық құрамаларында қазір негізгі африкалық ойыншылар ойнап жүр бірақ ә, бала кезінде көшіп қон кеткен қоныс ә, аударып кеткен әке шешесі сияқта көшіп кеткен сияқты туылғандар бірақ қазір көптеген ойыншылар өзінің ә, негізгі отанына оралып жатыр кодиварды сол джереми бога ә, алекса воби нигерияда ол айта беретін болсақ көп қой ә, осылай кодивар құрамасына жаңағы боганы алып жатыр Қя, серу герассиді иә герасси мысалы да. сондайлар көп сол сияқты кодивардан не күте аламыз жеке жеке саясат тоқталып кетейік енді жаңа айттыңдар қатар көп үк кіреді қатар қабылдап жатыр ә, бір. өзінің жерінде қатарға қарағанда оларда да мықты мықты ойыншылар бар ең біріншіден екіншіден бірақ негізі олар осы ә, чемпионатты қабылдаса да негізі ана квалификацияда да ойнады ғой ші yeah. орыннан шығып иә yeah. сондықтан білмеймін олар үшін қалай мына дайындалу кезеңі қалай өтті соны түсінбей тұрмын коардың ортасына қарасақ та мысалы секу фафана басқа басқа бір деңгейлі фавориттер бар да осы коар сияқты алжир да бар кім гана да бар негізі кудуспени ганан кеше кабо кабаверде қадалып қалды екі и бірде екімен со бізде былай иә бірінші турдан кейін сразу болды бітті мен вычеркиваю негериялық кудус ойнады ма кеше дае экваторалды гвинеямен тең ойнап қалды бәріміз күтіп отқан сол виктор ассимхемдер сол асимхем бірақ гол соқты иә гол соқты гол соқты африкалық кубок ол сондай ғой и сенсациядан әрбір матч жаңа қарааң трансляция жоқ қой нормальн африка иә африка ұлттар кубогындағы ойнаған жаңа әрбір құрамнан если жасақтап бір құрам шығарса ол вообще топ болатын еді да просто андай мын коддивуарда например млс о старс пен иас ойнап қалған сондай өйткені ыы коддивуардың құрамында ортасы мықты да жаңағ жартылай қорғаушы к иә кесси о фаналар бірнеше олардың орнына шыққан футболшылар да мықты ал басқа сол нигерия құрамын алсақ ол жерде шабуылшылар мықты ол муса да бар сол баяғы Мақты, бақшы, ө, не, сі, ол шабуыл шебі мықты бірақ олардың қорғанысты вообще не проходной двор да сенегалдың қорғанысы жақсы иә вот сенегал ең сбалансированный иә құрам деп ойлаймын сол үшін сенегалды басты фаворит деп выделять етіп наисмендий манменд барни иәи жоқ наполис менди бар ол опоркада эдуард менди қақпада бар бірнеше мендилар бар ғой енді сауд арабия ойнап отыр ғой бәрі иә Ө, сонда айқын фаворит дидар сен үшін ө, мен үшін сенегал Сенега. сосын мен ойлаймын негізі алдыңғы енді нені кімдер ұтты ғой сол сенегал ұтты ғой жалпы сол ыы орталығындағы орналасқан ә. команда ұтты десек қазір сол магрибтағы командалар сол алжир марокко немесе египт барын салатын сияқты жалпы сондай бір чередование үшер, болса қызық болады деп ойлаймын да мен негізі өзім сол марокко немесе алжырға жанкүйерлік етемін салах ұтса да қатты өкінбеймін өйткені екі шанс болды негізі бұл жерде салахтікі де жаңа сон сияқты ғой дидарға фаворит команданы айтшы сенегал негізі алжир де негізі марокко данег эфиопины енді анау бір экваториальный гвинея и гамбиялар бір команды тандасаң бір команда сенегал ма енегал ен дидар сен үшін... мен, мен, мен марокко айтамын марокко yeah. uh -huh. мен үшін де uh -huh. сенегал сияқты сенегал себеби болды бир сенегали жакшы кәдимгидей дайындыкпен келген сиякты оңтүстік африка туралы не ойлойсуңдар кезінде мыкты команда кезінде. бени маккарти деген шабуылшылар бар еді мен ойлаймын сол оңтүстік африканың негізі деген ана бір қайтпайтын қақпашылар бар еді ғой итаминен хуе деген даже сол поколениясы бір андай қазіргі код диуармен даже деңгейлес емес деп ойлаймын олар сол кезде шықты иә бір екі атағы бар футболшылар бар қабылдады единственный сол өз болып көрдік қойиазия кубогында бір гейм ченджер болу керек командада а осы африка кубогында бір жұлдызды құрама болса сол жұлдызды құрама жеңеді иә сол ғой оларда сюрприз бола береді иә түсінікті сен әртүрлі бірақ сенде мане сане аналар болса сен жеңесің е анау кім қайжаққа гвинеяға келді ғой деймін кімніңсуреті жүр ғой пагба наби набикитамен құшақтасып там өз отанына оралды аа келіп па иә ді не істейді кеп келмей жатр ғой мүмкін пагба бүйтіп кішігірім грим жасап біреудің футболкасын киіп алып ана жерде ойнап одан қалса тағы да бір осы африка чемпионатына қатысты бір әңгіме жүріп жүр ғой қателеспесем экваториальны гвинен ба немесе гвинеяның ойыншысы ма өзі тоқсаныншы жылғы паспортиә иә мамасы төрт жыл мамасы сексен алтыншы жылы бол гвана емес па жоқ по моему сол гвинея сияқты сол мамасы сексен алтыншы жылы айтқан деп сұраған ғой өзінен мен өзім тоқсонунчу жылғымын бірақ мамам сексен алтыншы жылы қайтып кеткен деп ол туралы деенд білеміз африкада жалпы өте кеңінен дамыған дүние ғой туылган жылыңды жашыңды қолдан жасау баяғы джозефф миналаның өзі не тұратын еді лацодо ойноган негизі мукокодан ә басталады ғой бәрі он алты жаштагы жигит дормнты иә дортмунда ойнап жатқанда сол кездері ол негізі қырық сегіз ба елу алты гол соғып иә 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 оған кім ана неміс клубта біреу айтқан ғой сен бетіне қарасақ былай сен бір жиырма бестегі жігітсің қайда он алты лукаконың да суреттері и баяғыда о суреттері ғана емес ол былай бір амбал сияқты он төрт жасар бала арасында мынандай енді бұл жерде басында айттық қой африка не істейміз енді кубогы мен азия кубогы екеуі екі түрлі чемпионат мысалы жаңа айтып отырсақ мына жақта более техникаға более бір азия мен үшін азия футболын көрген қызығырақ африка футболына қарағанда өйткені осы жылы бір ерекшелік бар азия кубогының көрсетілім деңгейі өте жоғары тұрды өйткені осы әлем чемпионаты өткен стадиондарда телетрансляциясы сондай деңгейде алаңның сапасы да жақсы алаң сапасы мықты ахват көп болып жатыр ә, ал, алты алпысқа жуық Ө, не бар Ө, Ө, жоқ кастер как ә, ана жатқан иә көрсетіп жоқ елдердің саны жүз жиырма ма жүз әйтеуір рекорд қойды жүзелу жүз елу жүз елу ел ғой деймін жалпы осы азия чемпионатының тарихында иә yeah, жалпы осы тарихындағы ә, зрительский интерестен де рекорд қойып жатыр сосын ашылу салтанатын көрген вживую көрген сандары да рекорд жаңағы лусайл стадионында болған жиналып келгендер сосын ә, сол трансляцияны көрген ә, көрермендердің саны жаңа охват бойынша ә, рекорд қойып жатыр негізі осы енді uh, қатарласп өтіп жатқаннан кейін біз сравнивать етіп жатырмық қой қазір азия кубогы кәдімгідей мүмкін сондай жаңағы әсемкен сияқты жұлдыздар азырақ болуы да мүмкін бірақ жалпы качествосы мхм мықтырак деп ойлаймын мен иә ол спорт плюс көрсетіпватқан көрсетіп жатқаннан кейін емес жоқ оны да лоны түсіну керек та мен былай айтып ватырмын ғой дұрыс африка кубогында бір қаншама жұлдызды ойыншылар бар әртүрлі чемпионатта ойнап жатқан бірақ біз негізі неге осындай англия чемпионатын қараймыз бұл ең бір сондай үлкен себеп бұлтрансляция иә бұл трансляция бұл әртүрлі информация болсын бұл видеолар болсын енді азия кубогында қазақстанда yeah. бар қатыр өткені әлем чемпионатынан кейін сондай бәрі қалған сияқты дайын тұр сол жалпы даже азия кубогында анандай тенденциялар да общий мировой қазір болып жатқан білеміз ғой европада да әйелдер жаңағы рефери болып жүр мына жерде де ямашида ыы ямаши ошита ма осы не австралия мен индия арасындағы ойынды жүргізді кәдімгідей жапониядан келген әйелдер бар судейский бригада шығып отыр бастапқы жаңағы ға, главный рефери әйел болды керемет ол да сондай кәдімгі современный жаққа тенденция yeah. деп ойлаймын да просто салыстырмалы түрде африкада пока ондай ә, не, не дошло еще иәсылайивобще балып шықты жоқ біз азия кубогы туралы бүкіл фавориттер туралы осындай ойыншылар бар осындай ойыншылар африка кубогы фаворит кім болды всё кеттік түсінікті өйткені қазіргі бір көрсетіп жатыр ма азия кбкөрсеи қазақстанда жалпы азия кубогын ы спорт плюс қазақстан телеарнасы африка кубогын са көрсетіп жатысежоқ Е. мен ашылу салтанатын бұлай-бұлай көрдім Құлитті, жақсы дайындалған бірақ енді катардағыдай емес жоқ мен не істемей ақ қояйын мен осы африка ұлттар кубогының жартылай финалынан бастап көремін көресің ба оның алдында маған еш қызық емес олар өздерімен кім кіммен қырылады иә бұл жерден айтып жатырмық қой негізі иә африка кубогында бүйтіп тізіммен қарасақ жұлдыздар саны көбірек иә бірақ бұл жақта енді футболда жаңағы дидар айтпақшы жұлдыздардың атымен ғана емес сен ол трансляцияң бар дайындалуың бар жаңағы алаңның сапасы сен көрген кезде мысалы африка көбігін көрген кезде алаң онша емес сен Сапан... сшақта... италияда бір рома мен аталантаны ну негізі иә yeah. аталанта ешкім қарамайды деп осы жерде тоқта осы жерде тоқтаталанта мен көремін де жоқ та та... тарино балони ма дейсіз иә жоқ жоқ рома аталанта немесе ана жақта бір эвертон мен бір тоттхэм болсын астон вилла болсын крі астон вилланы көресіңо көбісіситы көбісі иә сол сияқты мына жерде сенегал мен гана ойнап жатса дейік мына жерде оңтүстік корея мен сауд арабиясы ойнап жатса оңтүстік кореяны көресің ғой иә те примерно ана трансляцияны қарап кайфовать е отырасың да былай түсінікті жаңағыдағыдай сенегал дедің дидар сен фаворит марокко марокко үздік ойыншы осимхен болсын бзі финал так есинбуны ойнап жатыр ма қазірңдаесинбуну ойнайды иә и қақпашы болсынбуну үздік сөрмерген үздіксимхенбо жалпы нигерия жартылай финалға дейін жетеді деп ойлайм садио мане болсын мане финалға сенеа шығады бірақ ұтылып қалады деп бір енді айтайын десек андай жастардан кім мынау кім ашылған жаңағы дейін десек жоқ бүйтіп менди фафана фафана секу ма шал жоқ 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 жалпы фамилияларды айттрауеу иванов петров деп атқан трауре бар кім тағы бар сосын бар ғой баршылық баршылықтүсінікті менди фафана трауре дембеле идбеле подсказка из залаи осылардың дұрыс түсінікті құрметті біздің достар ә, оқырмандар осымен біздің енді азия кубогы мен африка кубогына арналған подкастымыз өзінің соңына жетіп жатыр тағы да айта кетейік азия кубогын спорт плюс қазақстан телеарнасынан бүкіл ойындарын көре аласыздар а африка кубогын мегаго сайтынан бүкіл ойындарын көре аласыздар азия кубогы енді сағат бестен басталады күніне үш ойыннан қазіргі таңда африка кубогы сегіз сегізден оннан басталып жатыр бүгін бізде қонақта болған спорт плюс қазақстан телеарнасының комментаторлары дидар есемов және де дидар қадыров сіздермен бірге мен пари қазақстан ютуб каналының жүргізушісі әлімжан тасболатұлы сау саламатта болыңыздар рахмет